Балалардың жекеменшік спорт секциялары мемлекет тарапынан қаржыландырылуда. Дегенмен оларға қойылған талап та жоғары. Нысанда заманауи спорт залдарынан бастап, бейне камера құрылғысына дейін болуы керек. Мегаполисте бұл жобаның тиімділігін 65 кәсіпкер көруде. Олар қалай қаржыландырылады? Барлық спорт түріне бірдей бөлінген бе? Толығырақ алда бейнесюжетте. Мемлекет башысының тапсырмасымен жүзеге асқан жоба Шымкентте 16 спорттың шамын жақты. Балалар спортын жан басына қаржыландыру жобасына 109 кәсіп иесі өтінім білдірген. Оның 65-і ғана іріктеуден өтіп, жұмысын бастаған. Соның бірі Зиядулла спорт нысаны. Еңбекші ауданына қарасты спорт нысанында бүгінде 548 бала жаттығады екен. Грек-рим, дзюдо, карате, боксқа зейін қойған жас буынды кәсібилікке машықтайтын 11 жаттықтырушы бар. Ғимаратта спорт залдарын таныстырған нысанның директора өз кезегінде балалар спортын қолдап, қаржыландырып отырған басшылыққа алғысын білдірді. Осы залымыз 2018 мен 2019 аралығында бітіп, осы 2021-ге дейін осы балдарымыз барлығы платный секциямен келіп, осы айында 7000 теңгеден төлеп, осы барлық ата-аналардың қамқорлығын ойлап, яғни Қазақстанымыздың келешегін ойлап, арт-спортта біз қазір 600-ге жақын бала алдық. Осы 600 баладан барлығы түгел келіп отыр. Әр бала басынан 11800-ден 14000 аралығында ақшаны алып жатыр. Айын бірінен 10-ына дейін осы ата-аналарымыз бізді табелді жібереді, яғни келген балдардың пошлиналарын белгілеп, біздің бухгалтерге жібереді. Потом біздің бухгалтер оны отметкасейді. Ол келмеген күндеріне справкасымен барлық балдар справка әкеледі бізге. Міне қазір 2 ай болды, 2 ай аралығында осы біздің балдарымыз 15 бала Түркия мемлекетіне барып, 13 бала алтын сырға келді. Осы Қазақстанымыздың аралығында осы грек-рим спорт түрлерінде 15-20 баламыз барып, әр спортқа барғанда 10-15 аралығында алтынға келіп отыр. Осыны өзі үлкен нәтиже деп ойлаймыз. Бүгінгі еңбек жаттығу кезіндегі маңдай тер ертеңгі жеңістің баспалдағы. Бір жылдан аса Қажымұқан атындағы орталық стадионға қатынап, жаттығып жүрген Арсен үшін жақын маңнан спорт нысанының ашылғаны қуанышты жаңалық болыпты. Бізге үлкен үміт артылып, жағдай жасалынуда деген жас спортшы сенімді ақтап, болашақта чемпион боламын дейді. Мен осы спортқа келіп жатқаныма уже бір ай болды. Мен бұл спортқа келмей жатып, Қажымұқанға қатысқам. Мен ол жақта бір жыл қатыстым. Ол жақ алыс болғаннан кейін, мен ол жақ тегін дегеннен кейін ол жаққа ауыстым. Бір жағынан бұл жақ үйіме де жақын, өзіме де удобно. Алда жақсы жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Аға енді жақсы береді бәріміз. Мен елді қорғау үшін тұрсамыз. Қажымұқанның іші негізі бұдан сәл тарылып өтті. И ол жақта көп бала болады бұл жақтан. Бұл жақта рахат дайындаласың. Үлкен жер, рахат. Болашақта арманым Геннадий Головкин сияқты, сондай Данияр ағаларымыз сияқты, сондай чемпион болып, елдің абыройын көтеріп, елдің намысын көтергендей көтеріп, солай биік асуларға жеткім келеді. Орталықтан шалғайда орналасқан тәуелсіздікке 20 жыл ауылы да мемлекеттік жоба аясында 263 баланы спортқа баулуда. Спорт секцияларын мемлекет тарапынан қаржыландыру жобасы басталғалы балаларын үйірмеге әкеліп жатқан ата-аналар да көбейген. Жақын маңнан спорттық секцияның ашылуы баладан бөлек қамқоршыларына да тиімді болып отыр. Мына жерге балдарымыз құрдан-құр жүрмесін деп осыны ұйымдастырып спорт кешенін ашыпты. Өте қуандық. Бәрі заңды балдарымызды құжаттарын тапсырып, осында балдарымызды әр ата-ана өзінің қалаған несіне берді. Бұл жерде тэквондо бар, теннис бар, жаңағы бокс бар, ММА бар, дзюдо бар. Менің қызым барады мұнда. Мына дзюдоға бердім қызымды. Бұны сол тегін ашып отыр ғой жаңағы. Оған өте қуандық қой, әрі тегін көше. Менің осы көшенің басында тұрамын, осының түбінде тұрамын да. Бүйтіп қызымды бердім. Тренерімізді өте маманды жігіт екен. Өте алғысымыз шексіз. 4 пен 17 жас аралығындағы балалар өз таңдауымен мемлекеттік тапсырыс алған 65 мекеменің бірінде спортпен шұғылдана алады. Спорт үйірмесін ашқан кәсібиелеріне де ерекше шарт қойылған. Нысандағы жаттығу залдары талапқа сай жабдықталып, бейне камера қондырғылары орнатылуы, балалардың киім ауыстыратын және жуынатын жеке бөлмесі болуы керек. Дегенмен аралау барысында екінші нысанның жаттығу залындағы жылу жүйесі ғана талапқа сай келетінін байқауға болады. Дәлізі, кіреберіс залы сыртқы температурамен бірдей болып тұр. Осы орайда Шымкенттегі 65 спорт секциясы қалай қаржыландырылып жатыр. Спорт басқармасының мәліметінше, әр ай сайын қаржы бөлініп тұрады екен. Жан басына шаққанда қаржыландыру программасы бұл негізінде былтырдан 2021 жылды пилотный проект ретінде
жасалған. Осы Шымкент қаласында біз осы жаз айларынан бастап, июль айынан бастап, жылдың соңына дейін қаржы бөлінді. Сол былтырдың өзінде 439 миллион қаржы бөлініп, ол толықтай кәсіпкерлер жағында егерді. 2022-ке биыл 2 миллиардтан астам қаржы бөлініп отыр. Жалпы бұл программының тиімділігі айта кететін болсақ, бұл өзіңіз көріп отырсыздар, қазір мына Шалғай аудандарда кәсіпкерлерді қолдау. Кәсіпкерлердің қолдау мәселесін арғаратай, мынау қарапайым тұрғындарға балдардың спортқа баулу, спортпен айналысуына тиімді жағдай туғызу. Бұны қазір кәсіпкерлер де, көп ата-аналар да өздері толыққанды қолдап отыр, себебі әр ата-ана өзінің мынау арт спорт кейзет деген Educate деген программа кіретін болса, сол жердегі осы программаның ішіндегі өзі өңірлеріне тұрған жерлеріне байланысты спорт түрін өздері таңдап ала алады. Тағы бір жері бұл жердегі қаржыландыру барысындағы баланың сабаққа баруы, тренировка жасауы осы кәсіпкер емес, не тренер емес, ата-ананың өзі табелге қояды. Ол табелге электронды түрде қойылады, ол сайтқа кіріп, өзі табелдерге балам барды, бармаған күндеріне қойылмайды, яғни ол күндеріне қаражат төленбейді. Әр спорт түріне байланысты 11 мың теңге мен 15 мың теңгенің ішіндегі. Бұл жердегі ол, мысалы, спорт түрлеріне біреуісі не себептен біреуіне көбірек аздау болатыны, ол шығын жағдайында бар, ойын спорттарларына сәл көбіректе болады, шығындар аздау, мысалы, бассейндерлерге, яғни ол жерде хим реагенттері бар, сол жағын бәрлі өкімет тарапынан зерделеп, осылай бағаны қойылған жатыс, яғни нақты бір қадал қойған бір баға жоқ. Спорт денсаулық кепілі. Онымен қоса баланың бос уақытын тиімді өткізуге мүмкіндік береді. Жаттығатын жаттығу залдарының тегін болуы қызығушылық танытқан жастар мен спортқа ден қойған балалардың жарқын болашақ бастауы болмақ. Арайлым Апсағат, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасы.